ақмола облысындағы он шығаратын кәсіпорындар жабылып қалуы мүмкін сол себепті мемлекеттен көмек сұрайды өңірдегі дирмендердің көбі орналасқан атбасардағы тоғыз нысанның қазір бесеуі тоқтап тұр ал қалғандары тек шамамен он пайыз жүктемемен жұмыс істейді оның басты себебі шикізаттың яғни бидайдың экспортқа кетуі қазақстандағы дирмендер жылына он бір миллион тонна бидай өңдеуге қауқарлы бірақ ұн шығаратын кәсіп орындар төрт миллион тонна шамасында ғана шикізат өңдейді қалғаны шетел асып жатыр ал ұнны он экспорты керісінше азайып кеткен тек ақмолалық кәсіпорындар ғана емес еліміздегі барлық дермендер осындай қиындықтарға тап болған дейді кәсіпкерлер айтуларынша осылай жалғаса берсе ұн шығаратын зауыттардың барлығы жұмысын тоқтатады сондықтан бесенді топ мемлекет басшысына ұжымдық хат жолдады мы сырье готовое сырье отпускаем бізде шикізатты яғни бидайды сату басым ал оны экспорттасақ қайда тиімді өзбекстан тәжікстан дермендер салды біздің бидайдан ұн жасап басқа мемлекеттерге сатып отырым. ол жақта еңбек күші электр энергиясы арзан біздің ұнның тасмалына жоғары тариф қойған нәтижесінде біз нарықты жоғалтып жатырмыз министрлікке де парламентке де жаздық өзгеріс жоқ енді президентке хат жолдап отырмыз